Сәлеметсіздер мен құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен, нейрохирург, медицина магистрі Мыңжылқы Бердіғожаев. Сонымен бүгінгі тақырып, егде жастағы адамдарды пандемия кезінде қауіптен қалай қорғаймыз. Ресейлік мамандардың кеңесіне құлақ түрсек, пандемия кезінде зейнеткерлер мен егде жастағы кісілер вирусты тезірек жұқтыруы мүмкін. Ересек адамдарға қарағанда олардың иммунитеті төмен болғандықтан қауіп те жоғары. Бірінші кезекте егде жастағы адамдарға дұрыс тамақтану қажет. Ақуыз бен дәрумендерді қалыпты нормада ұстап тұру қажет. Мысалы, 60 жастан жоғары адамдардың ағзасында ақуыз көрсеткіші 1 килограмм салмаққа 1,2 граммды құрауы тиіс. Бұл жастарға қарағанда 0,8 граммға көбірек. Сонымен қатар жеміс пен көкөністі де көптеп тұтыну қажет. Тәтті тоқаштар сынды өнімдерді шектеген абзал. Өзіміз білетіндей, зейнет жасындағылар көбіне семіздіктен зардап шегеді. Олар тұмау мен ковид вирусына әлсіз келеді. Сол себепті ас қабылдау мәзіріне аса мұқият болған абзал. Көбірек қимылдап, таза ауада серуендегені дұрыс. Егде жастағы адамдар созылмалы ауруларын үнемі бақылауда ұстау керек. Дәрігердің бұрын-соңды ескерткен кеңестерін қатаң сақтап, вирус жұқтырған кезде өз бетінше ем қабылдауды тоқтатқандары жөн. Мұндай пациенттер аса қауіпті аймаққа кіретін қатарында болғандықтан абай болыңыздар. Дәрігерлердің айтуынша, пандемия кезінде зейнеткерлердің сынамаларының 70%-те COVID-19 жұқтырғандығы көрсетуде. Олардың көпшілігі өкпе қабыну дертіне шалдығуда. Ал жас өспірімдер мен балалар арасында өкпе қабыну көрсеткіші анағұрлым төмен екенін байқалған. Қарт адамдардың жүрек қан тамыр ауруы, диабет сынды созылмалы дерттері коронавирус кезінде асқына түсуде. Бұл олардың жағдайын күрделендіріп отыр. Сол себепті ыстық көтеріліп, қан қысымы жоғарылаған жағдайда бірден дәрігерге хабарласу қажет. Қарапайым тұмау вирусынан кейінде егде жастағыларда жиі кездесетін ауыр жағдайлар тіркеледі. Олар пневмония, өкпе қабынуы, бронхит, тыныс жолдарының қабынуы. Жағдайының ауырлауы екі есеге жоғары екенін естен шығармаған абзал. Инфаркт, инсульт, тіпті бұрынғы созылмалы ауруларының қозуы, құлақ, мұрын, тамақтың, атит, гайморит сынды ауруларының асқынуы, бүйрек, бауыр, өт жолдары сынды ішкі органдарының асқынуы, кез келген вирус ішкі органдардың жұмысына әсер етіп, жұмысын тежейтіні белгілі. Дені сау адамдардың өзі ауыр вирустан кейін 2-3 айда әрең айығады. Ишемиялық аурулар, инфарктқа ұласып, гипертониялық ауруы барлар дәрігер кеңесімен тиісті дәрмекті қабылдағанның өзінде инсульттан көз жұму қаупі жоғары. Қазір көпшілігіміз коронавирус пен жедел респираторлы вирустық инфекцияны шатастырып жатырмыз. Белгілері бірдей болғандықтан үрейленетініміз де белгілі. Алдыңғы бағдарламаларымызда бұл екі вирустың ерекшеліктері мен айырмашылықтары жайлы айтып берген болатынбыз. Сонымен қарт адамдар үшін несімен қауіпті? Әйел адам ба, әлде ер адам ба? Вирус жынысты талғамайтын ауру. Алайда соңғы көрсеткіштерге қарағанда қарт адамдар жиі шалдығуда. Статистикалық көрсеткіштерге тоқтала кетсек, өлім көрсеткіші геометриялық прогрессия мен қарқынмен үдей түсуде. Әсіресе 65 жастағылар арасында жиілеп барады. Мәселен, Қытайда коронавирус жұқтырған 40 жастағылардың өлімі 0,2% болса, 70 пен 79 жастағылардың көрсеткіші 8% жоғары екенін көрсеткен. Ал 80 жастағылардың вирустан көз жұму 14,8%-ті жетіп отыр. Осыған байланысты әлем ғалымдары өлім көрсеткіші пациенттің жас ерекшелігіне тікелей байланысты деген болжауға тоқталуда. Бұл көрсеткіштерді текке айтып отырған жоқпыз. Жақындарыңызға қамқор болып, қарттарға қолдау көрсетейік. Сіздермен бірге болған мен, Мыңжылқы Бердіғожаев, денсаулықтарыңыз зор болсын.